Отбасы банк оңтүстік құрылыс сервис девелопментпен серіктестік шеңберінде жаңа ипотеканы іске қосты. Енді салымшылар 7%-мен 6 айдан 25 жылға дейін баспанаға несие рәсімдей алады. Осыған дейін жоба бойынша алғашқы жарна 50% болса, енді 30% қаржы құю арқылы кез келген азамат баспанаға қол жеткізе алады. Тақырыпты тілші тарқатады. Жаңа бағдарлама бойынша баспана сатып алуға арналған несиенің ең жоғарғы соммасы 90 миллион теңге, несие мерзімі 6 айдан 25 жылға дейін. Жаңа ипотекаға өтініштер қабылдау жақын уақытта басталады. Осы жылы банк өзінің 18 жылдығын атап өтіп, осы уақыт ішінде Қазақстанның әрбір 10-шы азаматы банктің салымшысы болды. Тек 2021 жылдың басынан бері қазақстандықтар отбасы банкіне 523 мың баспана жинақтау және жеңілдетілген несие алу үшін жаңа салымдарды ашты. Күніне 250-ге жуық отбасы банк клиенті қол жетімді несие алуға өтініш беріп, қоныс тойын тойлайды. Очень рады, что сегодня подписываем это соглашение. Бүгін келісімшарт түзіскенімізге қуаныштымыз. Елде жеңілдетілген ипотека деген сұраныс тез өсуде. Клиенттер баспана мәселесін шешуге көмектесу туралы біздің банкпен байланысты жалғастыруда. Көбіне мұндай клиенттерге жалпы шарттар бойынша несие беру үшін алғашқы жарна жетіспейді, ал олар қандай да бір өлшем бойынша мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес келмейді. Сондықтан алғашқы төлемді азайтуға бағытталған ОКС Development компаниясымен бірге біз жаңа өнім жасадық. Бұл клиенттерге отбасы банкінен екі жеңілдетілген несие алу арқылы алғашқы жарна және баспана сатып алу үшін несие алуға мүмкіндік береді. Хочу поблагодарить одну из крупнейших компаний в городе. Шымкенттегі ірі құрылыс оңтүстік құрылыс сервис компаниясына алғысымды білдіремін. Бүгін біз тұрғын үйге қол жетімділікті жақсарту үшін тағы бір қадам жасадық. Бұл ипотеканың негізгі құндылығы бастапқы жарнаның 50%-дан 30%-ға дейін төмендеуі болып табылады. Барлығы қарапайым. Клиент сату бөлімінен пәтер таңдайды, сол жерде несие алуға өтінім жасайды және көптен күткен сатып алуды жүзеге асырады. Банк 15 минут ішінде несие беру бойынша шешім қабылдайды. Жаңа ипотека бойынша баспананы тек ОКС Development үй кешендерінен сатып алуға болады. Оларға тұрғын үй құрылысына кепілдік беру қорының кепілдігі бар. Үлестік қатысу туралы келісімге сәйкес сатып алынған пәтер кепіл ретінде болады. Жаңа жоба бойынша қазірдің өзінде сатылымға шыққан пәтерлер жетерлік дейді оңтүстік құрылыс сервис жауапкершіліктеулі серіктестігінің директоры Асылжан Құртаев. Біздің компанияда мемлекеттік гарантия бар. Қазіргі таңға екі объектімізде, ол Prime Park және Standard City деген объектілерде тұрғын үй компаниясының атынан мемлекеттік гарантия бар. Ол гарантия тұрғындарымызға қосымша кепілсіз мемлекеттің гарантиясымен осындай үйлерді алуға болады отбасы банкінен. Үй немесе пәтер алатынын білмей тұрғын үй мәселесін әзірге шешпей жүрген банк салымшыларының депозиттеріне жыл сайын 2% сыйақы мен 20%-дық мемлекеттік сыйақы қосылып отырады. Осы арқылы банк клиенттерге баспана қаражатын тезірек жинақтауға көмектеседі. Жыл соңына дейін банктің әрбір салымшысы шотында 200 айлық есептік көрсеткіш немесе 583 400 теңге тең қаражат жинау қажет. Кенжехан Дүйсенбин, Нұрғожа Мамел, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.